Қайырлы күн, достар! Сіздермен Әсем. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өте денсаулығымызға пайдалы, құрамында майлар мен ақуыздарға өте бай, дәмді дақыл, киноа дақылынан дәмді салат дайындаймыз. Салатымыздың құрамына керекті заттар: черри қызанағы, қияр, тауықтың төс еті, руккола және біздің киноа дақылымыз, анар соусы қажет. Біз дәнімізді осылай ыдысқа салып, үстіне су құйып, қайнатып пісіреміз. Үстін жауып қайнатамыз. Одан кейін табамызға май құйып, туралған тауық етін қуырамыз. Қайнаған кезде біз астын басып, баяу отта пісіреміз. Тауығымызға тұз және паприкамыз салып араластырамыз. Тауық пен біздің киноа дақылымыз піскенге дейін біз көкөністерді турап қоямыз. Черри қызанағын екіге бөліп тураймыз. Черри қызанақтан бөлек жай қызанақ алсаңыздар болады. Одан кейін қиярымызды да дәл солай ұсақтап немесе ірілеу қылып турап қоямыз. Руккола жапырақтарымызды да екіге бөлеміз. Біздің дәніміз пісті және тауығымызды да пісті. Енді салатымызды жинаймыз. Ыдысқа рукколамызды салып, біраз қолымызбен мыжамыз. Одан кейін үстіне туралған қиярымызды, киноа дәндерін, тауық етін, черри қызанағын салып араластырамыз. Мен тауығыма тұз салғандықтан тұзы жеткілікті. Үстіне зәйтүн майын құямыз. Салатымыз дайын. Өте жеңіл, оңай, тез әрі денсаулығымызға пайдалы салаттардың бірі. Енді біз оны әдемілеп ыдысымызға саламыз. Осы киноа дақылдары өте пайдалы денсаулығымызға. Осындай дәмді салат дайындаңыздар. Менің каналыма лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.